Сенің недовольный досың. Темекі берші. Не мынау, жұқа? Өзі сондай ғой, әшсе. Е, жоқ, шекпеймін, братан. Нормально, қалың темекі жоқ па? Не шегесің? 5000 теңге берші, бар ма? 5000? Иә. Е, менде 2000 ақ теңге, брат. 2 ақ мың ба? 2000 керек емес, 5000 теңге керек болып тұрады маған. Қалайсыңдар, Медет? Жақсы, тәте, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, жақсы. Тамақ қалай? Нормально, тәте. О, әкелдің ба? Иә. Үшеу ал дедім, Мұрат, екеуін алған не? Екі ақ штук магазинде. Ой, бля, қайта құрт алдың ба? Е, жоқ, құр. Ой, бля, недогон ғой, ішкен құрлы болмайтын. Мынау ма алған машина? Иә, брат, барлық жерде қарашы, мынау, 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 бәрі. Қор, родной, мынау 2 күн айда СТО-ға апарасың ғой, жыбы ғой. Быт шығып қой мынау машина. Түсші бар. Қалай, брат, мынасы? Кән? Мынасы. Қойшы, онша емес. Неге? Көп қой мынандай қыздар. Тауып ал онда. Братандар. Братан, сен турникке қатты тартыласың, иә? Анаған тартылсай, братан. Ей, Өстен. Е, жігіттер, түсіп отырсаңдаршы, ұят қой мынау. Яғни жаңа. Қалай, братчик, ыңғайлы ма мына жер? Е, братан, күшті екен мына жер. Ә, жерге түсіп өт, анау мынау неме айтпай ақ қоймақай ма? Шапалақты қаспен парсылдап ұрып жатқан. Е, братчик, аю бізге ме? Жоқ, братан, қыздың туған күні еді ғой. Е, біздің туған күніміз ше, біз. Е, мына кімге сыйлауға болады, братан? Жаңа братчиктің қызының туған күні екен ғой, соған апарайық та. Е, Мағрипа кетіп жатыр. Е, Мағри нахуй. Кетші нахуй. Боқтап тұрмын ба, не? Е, родной, қыз ғой, родной. Е, қыз болғанда қатты бір қыз емес қой. Абу бар ғой, дос бала, бандит. Мына бүйтіп мен үйреткенмін ғой соған. Қайсы? По идее, мынандай тұғын ғой, ана қудыртып бүйтіп жүр ғой. Ха, бірге билік та, брат. Орда бүйтіп. Е, жібер. Сенің жынды класстастарың. Үйден ақша ұрлап алып шықтым, қарсы есімде. Малсың ба, үйден ақша ұрладым емес. Оны үйдегілер қанша еңбекпен тапты. Сен үйіңнен ұрладың. А, шу, шу. Айдана, екіні айтып жібер. Екі А. Үш, үш Б. Төрт. Көтің қысы. Апай, Медет сіздің қызыңызды жақсы көреді. Малсың ба? Жақсы көрмеймін, апай. Жақсы көреді, апай. Жақсы Өзі көреді. жақсы көреді, апай. Иә. Жақсы көремін. Малсың, жақсы көрмейді Жақсы бұл. көремін. Мен жақсы көремін, апай. Қызыңызға бақ. 2, 3, 4, 5, Оқысай? 6. Ей, қай жері күлкі? Менде ол бет жоқ, прикиньте. Онда келесі бетті айт. Апай, менде келесі бетте жыртылып қалған, ол бетте жоқ менде. Онда оның алдында тақырыпты айт. Апай, ол бетте жоқ мен. Басқа кітап қой мынау. Иә? Амантай ағай. Қараңдаршы, біздің ағай качок, иә. Бит суқаларын қараңдаршы, трицухаларын қараңдаршы. Дене, ағай, ағай. Мына жерге ең алдымен тақта керек. Енді мен дәріні ішіп алайын, иә? Ағай, дәріңіздің иісі шығып тұр ғой, ағай. Сондай иісі бар дәрі да өзі. Мас болып қалмаңыз. Сондай мас қылатын дәрі да сол. Ағай, сосын Көтің қысы. Кім сабаққа дайындалып келді? Оразбаев. Дайынмын мен, ағай. Е, молодец, сұрамаймын сенен, көрініп тұр. 5 саған. Ертеңгі сабағыңызға да дайынмын. Ертең де 5 саған. Арғы күніне де дайынмын, ағай. Ар күн сабағым жоқ менің. Мана соңғы партаға ұятсыз суреттер салып кетіп жүрген. Сіз ғой, ағай. Е, өшіріп қоймайсыңдар ма? Мен ұмытып кете беремін ғой, білесіңдер ғой. Е, Айбек, а, кезінде қазақтар жоңғарларды қуғанын білесің ба? Білем, ағай. Сен не, қалып қойдың ба, не? Так, балалар, ертең менің туған күнім, маған не сыйлайсыңдар? Біреуіңді үшке шығарған емеспін. Даже төртке, даже беске де шығармаппын. Бәріне пытырлатып екі қоя беріппін. Че-то сыйлық жоқ сияқты, жарайды. А, fuck you, man, жарайды.